Ал күнгейлік дихандар аптап ыстық пен ағын судың тапшылығына қарамастан қайтадан күріш егуге ден қоя бастады. Бір кездері дәнді дақылдың осы түрін өсірумен аты шыққан Шардара ауданының шаруалары биыл 1400 гектардан астам жерге дән сепкен. Бастарын көтер алмай тұрған дақылға қарап өнімнің мол болатын аңғаруға болады. Оған негіз бар, өйткені әу баста елді мекендегі инженерлік құрылғылар күріш егуге ыңғайлы етіп жасалған. Әбден машықтанған дихандар қол үзіп бара жатқан шаруашылықты осылайша қайтадан жандандырмақ ниетте. Уәлихан Жетібаев күріш егудің қыр-сырын жақсы біледі. Өйткені ол диқаншылықты бала кезінен әкесінің қасында жүріп үйреніпті. Қазір бір өзі 12 гектар жерге қарайды. Дән жерге себілген сәттен бастап судың ішінде өсетін күріш бала сияқты күтімді қажет етеді. Уақытылы суын ауыстырып тұру керек. Егер су қызып кететін болса, өнім өліп қалады дейді. Иығынан бір сәт кетпен түспейтін диқан. Кейбір жерде су шықпайды, су алсамыз азайып кетеді, көбейіп кетеді. Оны қарап жүреміз күндіз-түні. Орып кеткен жерлер болады, жаңағы суын бәрін бекітіп, осыдан екі күн бұрын парткөрінг жер дәрі беріп, соны енді суын жаңарын ауыстырып жатыр екен. Таза су, салқын су бияғынан кіріп, аяқ жағынан су шығып кетіп ауыстыру керек. Көксу селолық тұтынушылар кооперативі биыл жалпы аумағы 80 гектар жерге күріш егіпті. Ағын судан тапшылық жоқ. Бұлақтың басында былтыр 20 гектардан 100 тонна өнім алған. Биыл меже одан да жоғары. Ең бастысы күріш егілген жердің тұзы кетіп, соры шайлады екен. Екіншіден бақша өнімдерін уақытылы жинап үлгермесең шірейді. Ал күріш сақтауға келеді. Шығынас, өнім көп дейді шаруалар. Енді бұл күріш дән любой время складымызда тұра береді. Любой время ақтап сата береміз. Өкімет тарапынан мысалға бұны біз жәндегі жанар жағар майынан бастап суына дейін, гербицидтеріне дейін мынау егістің өзіне барлығына субсидия беріп жатыр қазір. Өкіметімізге көп рахмет айтамыз, елбасымызға сол үшін. Бізге тек қазір сол жұмыс істеу керек. Кооперативке 176 шағын шаруа қожалығы біріккен. Барлығы ортақ іске жұмылып еңбек етеді. Берекелістің арқасында талай жан отбасын асырап отыр. Дихандар бақша өнімдерінен бастап дәнді дақылдың барлық түріне кет. Малға қажетті жемшөпті де өздері әзірлеп алады. Ауыспалы егін жердің құнарлығын арттырады. Ала жаздай тер төгіп еңбек еткен шаруалар былтыр мемлекет тарапынан 1 миллиард 200 миллионнан астам көмек алған. 26 гектардан астам жерге жемшөп дақылдары егілді. Мақта былтырғы қарағанда 7,5-8 мың гектарға аз егіліп, 14,5 мың гектардың есебінде егілді. Оның үсті мұна, былтырмаса дәнді жүгері 3 мың гектарға егілсе, бұл елді 3,5 мың гектарға егіліп жатыр. Силысқа сүрлемді жүгері егіліп жатыр. Оның бәрлігі осы ауыл шаруашылық, егін шаруашылық диверсификациялау, және осы жерді оборудың істен шығарма мақсатында істеліп жатқан тірліктер. Ауданда диқандар өсірген күрішті қайта өңдейтін зауыт та бар. Яғни шаруалар өз өнімдерін сақтап, қалаған уақытында сата алады. Ішкі нарықта отандық өнімге деген сұраныс та жоғары дейді диқандар. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кейзет.